осы тарихи кезеңде президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаевтың жаңа Қазақстанды құру жобасын ұсынған болатын. Және де ол айтып отқан мәселелердің барлығын қолдаймын. Соның ішінде ең бастысы жемқорлықты жою керек, және де білікті мамандардың санын арттыру керек. Және де осыған айтып өтетін мәселе жастардың, яғни мектеп оқушыларының біліміне аса ден қойып назар аудару қажет деп ойлаймын. Және де бұлның барлығы, яғни білікті мамандардың, яғни біздердің жастардың қолында. Президентіміз осы Қазақстан халқына үндеуін жолдаған кезде осы еліміздің алдында тұрған басты мақсаттардың бірі саналы ұрпақ тәрбиелеу деген болатын. Осы саналы ұрпақ тәрбиелеу, яғни сауатты білімі, ой өрісі кең жастарды қалыптастыру. Осы орайда президентіміз үкіметке бірқатар тапсырмалар берді. Оның ішінде білім гранттарын көбейту, сапалы мамандарды даярлау, сонымен қатар шетелдердегі оқу орындарымен байланысында бірқатар тапсырмалар маған ұнады. Және де осы президентіміздің үндеуін толықтай қолдаймын. Және де тағы бір сөйлеген сөзінде Қазақстан дарынды жастардың мекені деп айтып кеткен. Сонымен қатар осы өзімізге берілген мүмкіндікті, жастарға берілген мүмкіндікті өзіміз тиімді пайдаланып, еліміздің дамуына, өркендеуіне өз үлесімізді қосайық дегім келеді. Мемлекет басшысы осы жылдың 11-ші қаңтарында мәжіліс депутаттарына сөз сөйлеген болатын. Осы сөздерінің астарында үлкен мән бар, және де орындалуы тиіс күрмеуі шешілмеген өзекті мәселелер, бірқатар мәселелер алдағы уақытта осы еліміздің, халқымыздың болашағы үшін, жарқын болашағы үшін орындалады деп сенеміз. Президенттің берген тапсырмаларын алдағы уақытта үздік атқарылады деп сенеміз, сенім білдіреміз. Жалпы президентіміз соңғы сөзінде өте өзекті мәселелерді қозғады, бірақ соның ішінде маған жақыны маңызды деп білетінім ол осы оқу мәселесімен ұстаз мәртебесі. Және болашақта осы елімізде шетелдік университеттердің филиалдарын ашуды тапсырды. Меніңше, бұл білімі сапалы мамандардың көп болуына өте ықпалы зор деп білем. Себебі болашақтағы менің мамандығым осы мұғалімдікпен байланысты болғандықтан шәкірттер тәрбиелеуде өте маңызды рөл атқарамыз деп білемін.